Американың Хьюстон қаласында тікұшақ радио мұнараға соғылды. Жергілікті ақпарат құралдарының мәліметінше, оқиға орнында 4 адам қаза тапқан. Олардың арасында бала да бар. Оқыс оқиға жергілікті уақытпен кешкі сағат 8-дің шамасында болған. Қатты соққыдан жарылыс болып, артынша әуе техникасы мен мұнара өртке оранған. Тіпті қасындағы ғимараттарға да зақым келген. Жеке тікұшақ апат орнынан 25 шақырымдай жердегі Эллингтон аэродромынан көтеріліпті. Мұнараға соғылған бойда жерге құлап өртеніп кеткен. Қаза тапқандардың аты жөні белгісіз, полиция апат техникалық ақаудан немесе экипаждың қателігінен болды деген екі болжамды қарастыруда.